Алматыда елімізге туристерді тартудың жолдары талқыланды. Республикалық форумға қатысқан тарихшы ғалымдардың, археологтар мен өнертанушылардың, музей қызметкерлер мен туристік мекеме өкілдерінің пікірінше, қазіргі уақытта музей тек көне жәдігерлерді сақтайтын жер ғана емес, туристер келетін мәдени орын болуы тиіс. Ол үшін келушілердің назарына тек бұйымдар ғана емес, интерактивті жәдігерлерді, алуан түрлі инновациялық шешімге негізделген ізденістерді ұсыну керек дейді мамандар. Сонымен қатар ерекше музей ғимараттарын салу мәселесі де айтылды. Басқосуда мұражай қызметкерлерінің шеберлігін шыңдау да сөз болды. Кейбір елдерде, Германияда, Ресейде, мысал, 1 миллион тұрғынға 26-28 музейден келеді. Қазақстанда, мысал, 1 миллион тұрғынға шаққан кезде музейлердің саны 5-ден 6-дан аспайды деген. Оның үстіне ол музейлердің көпшілігі жаңадай ұсақ-ұсақ жаңаға өлке танушылық, сондай бағыттағы, немесе үй музейлер деген сияқты бағыттарда. Мысалы, берелшілікті қорығындағы ашылып жатқан археологиялық тамаша жаңалықтар. Енді осы ашылып жатқан жаңалықтардың өзін музейфикациялау, музейге айналдыру және ол жерлерге туристерді тарту ісінің өзі, бұл біздің ғылымды да, руханият саласында және экономиканы да дамытуға серпін берері сөзсіз.